елімізде бір жыл ішінде бензин құны 4 пайызға қымбаттады сарапшылар пікірінше соңғы 7 жылда бензин өндірісі айтарлықтай артқанымен баға да бірге өсіп отырған мәселен солтүстік қазақстан облысында жылдық өсім бес бүтін 10-нан бес пайызға жетіп отыр павлодар өңірінде бензин құны бес бүтін оннан бір пайызға көтеріліпті батыс қазақстан облысы мен алматыда 4 бүтін пайызға өскен сондай ақ ақмола облысында екі бүтін маңғыстауда екі бүтін пайызға өсім тіркеліп отыр Energy Prom дерегінше бәрінен бұрын айы 95-96 бар бензин құны тез көтерілген сөйтіп, бір жылда 6 бүтін 9 пайызға қымбаттаған.